Бесінші ғасырда Еуропа тағдыры қыл үстінде тұрды. Қара бұлттай төніп келген ғұндардың жойқын жорығы Рим империясын әлсіретіп, бүкіл Еуропаны дүр сілкіндірді. Еуропа тарихындағы ең сұрапыл жорықтарының біріне себепкер болған тұлға ғұндардың әйгілі билеушісі Аттила еді. Оны батыста Құдайдың қамшысы деп атады, ал шығыста оның есімі батырлықпен қатар аталды. Аттила Рим империясын тізе бүктіріп, бүкіл Еуропаны дүр сілкіндірді. Бірақ ол тек қатыгез жаулап алушы ма, әлде өз заманындағы ең көреген билеушілердің бірі ме? Бүгін біз Аттиланың өмірі мен оның тарихи мұрасына үңіліп, шын мәнінде кім болғанын анықтайтынбыз. Ғұндар туралы алғаш рет Қытай деректерінде кездеседі. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда ғұн мемлекетінің негізі қаланып, мөдеге Шанью атағы беріледі. Арадан жылдар өтіп, 4-ші ғасырда ғұндар көршілес мемлекеттерін жаулап алу үшін жорықтар ұйымдастырады. Сол кезеңде ғұндардың оңтүстік шығысында үлкен Цин патшалығы өмір сүріп жатты. Мөде қағанның жорықтары нәтижесінде Цин патшалығы ғұндарға тәуелді болды. Бұл екі мемлекет 300 жылға дейін тығыз байланыста болып келді. Алайда біздің заманымыздан бұрынғы 155 жылы ғұндардың ішінде билікке талас тартысының әсерінен ғұн империясы ыдырап кетеді. Олардың бір бөлігі хан елінің аумағында қалса, екінші Джи басқарған бөлігі батысқа қарай көшеді. Яғни қазақ жерінің оңтүстік шығыс батыс аумақтарына келіп қоныстанады. Бұл тарихта халықтардың ұлы қоныс аударуы деген атпен қалды. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда ғұндардың тағы да батысқа қоныс аудару басталады. Алайда олардың бір бөлігі қазіргі Өзбекстан жеріне көшіп, ежелгі эфталиттер ақ ғұндар мемлекетінің негізі қалады. Қалған бөлігі Еділ мен Жайық өзендеріне жанына келіп қоныстанады. Шығыс Еуропаның жанына келіп қоныстанған ғұндар тура 200 жылдан кейін Еуропаны дүр сілкіндіреді. 410 жылдары қай жерде туылғаны белгісіз мұңжықтың отбасында Аттила есімді сәби дүниеге келеді. Бірақ кейбір тарихшылардың пікірінше Аттила Венгриядағы Паннония деген жерде дүниеге келді десе, кейбіреулері Еділ өзенінің жанында дүниеге келді дейді. Бұл кезеңде ғұн мемлекетінің аумағы Еділ өзенінен бастап Дунайға дейінгі аралықты алып жатыр еді. 432 жылы ғұнның атақты көсемі Руа қайтыс болады. Руадан кейін билікке Аттиланың әкесі Мұңжық келеді. Алайда 434 жылы Мұңжық қайтыс болады. Оның орнына ағайынды Бледаман Аттила келеді. Олар билікке келе сала шығыс Риммен келісімге келді. Келісім бойынша Феодосий II ғұндарға әкелген шығыны үшін 700 фунт алтын төлейді. Екіншіден, империяның ішінде жүрген барлық ғұндарды елге қайтарады. Үшіншіден, ғұндармен соғысқан кез келген варварлық тайпаға көмек көрсетуден бас тартады. Себебі Феодосий II-ге бұдан басқа жолы жоқ еді. 445 жылы ағайынды Бледа мен Аттила Рим империясына жаңадан жорыққа шығады. Жорық барысында Аттиланың ағасы Бледа қайтыс болады. Бледаның неден қайтыс болғаны белгісіз. Кейбір тарихшылардың пікірінше Бледа жорықта қайтыс болды десе, екіншілері Аттиланы ұл беріп өлтірді дейді. Енді кезекте Аттила 445 жылдан бастап ғұн империясының жеке билеушісіне айналды. 450 жылы Шығыс Рим императоры Феодосий II қайтыс болады. Оның орнына күйеу баласы Маркиан келеді. Маркиан өте қатал әрі батыл адам еді. Ол Аттилаға елші жіберіп, салық төлемейтіндігін жеткізеді. Маркианның басты мақсаты Аттиланың назарын шығыстан батысқа аудару болды. Алайда Аттилаға соғыс бастау үшін сылтау керек еді. Бұл кезеңде батыс Рим императоры Валентиниан болатын. Ертеректе императордың әпкесі Аттилаға өз сезімін білдіріп, егер әпкесіне үйленсе, империяның жарты бөлігіне ие болатындығын айтқан. Міне осы сәтте ғұн көсемі осы сөзді есіне түсіріп, батыс Рим императорына хат жолдады. Хатта императордың әпкесіне үйленіп, империяның жартысына ие болатындығын айтады. Алайда император Валентиниан бұл талаптан бас тартады. Нәтижесінде соғыс басталды. Аттила өзімен бірге батыс Оскот тайпаларымен одақ құрып, едәуір көп жасақпен батыс Римге басып кіреді. Бұл кезеңде Римде Аттилаға қарсы тұратын тек Флавий Аэций деген қолбасшы бар еді.
Аэци аса мықты қолбасшы әрі стратег, дипломат болатын. Ол тез арада Римде варварлық тайпалармен басын біріктіре білді. Аттила ең бірінші жорығын батыс Римнің солтүстік-шығысының бөлігінен бастады. Бұл қазіргі Франция. Бастапқы кезеңде ғұндар айтарлықтай қарсылыққа ұшырамады. Олар біртіндеп Галлиядағы орналасқан қалаларды жаулап алды. Ақырында Аврелий қаласын қоршауға алған сәтте Флавий Аэци басқарған үлкен әскер жақындап келе жатқанын естіген Аттила артқа шегінуге мәжбүр болды. Нәтижесінде Аттила басқарған ғұндар Каталаун даласына келіп шешуші шайқасқа дайындалды. Атақты Каталаун шайқасы қай жерде болғаны белгісіз. Шайқас 451 жылы 15 маусымда болды. Шайқас басталды. Нәтижесінде ғұн көсемі Аттила жеңілді. Бұл шайқас Аттила үшін сәтсіз аяқталды. Бірақ бұл римдіктердің соңғы жеңісі еді. Тарихшылардың мәлімдеуінше бұл соғыс 5 ғасырдағы ең ауқымды соғыс болған деседі. Шайқаста 200 мың адам өлді деген ақпараттар бар. Аттила үлкен шығынмен шегінуге мәжбүр болды. Алайда жеңілген вестготтар Аттиланың артынан қуып барып өлтіруді ойлады. Бірақ вестготтарды бұл ойынан Аэци бас тартқызды. Аэциға керегі ғұндардың толық жойылмауы керек болды. Себебі егер ғұндар толық жойылса, Римге қарсы батыс герман тайпалары басып кіріп, Римді тас-талқан етер еді. Аэци Аттиланың еліне оралып күш жинауына себепкер болды. Бұл кезеңде Аэци басты қателігін жіберді. 452 жылы Аттила араға 1 жыл салып күш жинап батыс Римге тағы да енді. Олар бұл жорығын Италиядан бастады. Олар біртіндеп Аквилея, Медолан, қазіргі Милан қаласы жаулап алды. Рим жерлері ғұндардың көп зардап шекті. Аттила ақыры Римге жақындады. Ол Рим папасы Лев бірмен кездеседі. Кездесудің нәтижесінде Аттила еліне қайтады. Бұл кездесу туралы көптеген аңыздар бар. Бұл жорық Аттила үшін сәтті болды. Каталаун даласында кеткен беделін қайтадан көтеріп алуына себепкер болды. Аттила және оның халқы ерте орта ғасырда Еуропа халқы үшін қорқынышқа айналды. Оның себебі мынада: ғұндардың атта жүріп жебе атуы, шайқас кезінде тұтқиылдан шабуылдары Римге жаңашылық әкелді. Аттиланың жасаған жорықтарынан герман тайпаларының жорықтарының айырмашылығы аз еді. Вестготтармен салыстырғанда ғұндар бірде-бір рет Римді, Константинопольді жаулап алып тонамаған. Бұл сұраққа жауап табу қиын. Бірақ себептердің біріне олардың бет әлпеті, Римге жат дәстүрін жатқыза аламыз. Герман тайпаларының жорықтарының мақсаты Римнің бөлшегіне айналу еді. Ал ғұн империясының мақсаты мүлдем басқа еді. Еуропа тарихында ғұндар сонымен қатар христиан дінінің таралуына ықпал етті. Ол туралы мынадай деректер бар. Егер кімде-кім христиан дінін ұстанбаса, қорқынышты ғұндар келіп олардың көзін жояды деген аңыз да тарады. 452 жылы Аттила еліне оралып, үлкен мереке ұйымдастырылды. Осы кеште Аттила өзіне соғыстан әскери олжа ретінде алып келген франк ақсүйегі Елдико есімді қызға үйленеді. 453 жылы наурызда үйлену тойынан кейін Аттила қайтыс болды. Оның өлімі туралы көптеген аңыздар бар. Соның бірі Аттила өмір бойы мұрнынан қан кетіп ауырған деседі. Аттиланың өлімі ғұн мемлекеті мен батыс Рим мемлекетінің ыдырауына себеп болды. Бұл уақытта батыс Римде Аэциге қарсы сенаторлардың іс-әрекеттері басталған еді. Ақырында император Валентиниан Аэциді өлтіреді. Алайда кейін императордың өзінің ісі дұрыс емес екендігіне көз жетеді. Күндердің бір күні жалдамалы ғұндардың қолынан Валентиниан қаза табады. Осылайша елді басқарушы адам қалмағасын 476 жылы батыс Рим, батыс герман тайпаларының қолына өтеді. Шығыс Рим империясы Византия деп атала бастады.